Достар, сәлем! Привет! Қалайсыңдар? Бүгін Нұрсаяда Привет! концерт. Иә, бүгін Нұрсаяның концертіне баратырмыз, достар. Бізбен бірге болыңыздар. Қызық болады. Одан кейін не істейміз концерттен кейін? Магазинге. Магазинге барамыз. Семейный день болады. Бізде вкусняшкалар жейміз. Иә? Все, кеттік. Кетті. Достар, мынаны қараңдар. У, күшті. Оркестр өлең айтып жатыр. Біздің Алинконың аузы ашылып қалды. Күшті ма? Кішкентай ғана биші қыздар жүгіріп келе жатыр. О, әдемісін ай, мына қыздардың. Сықыр, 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 сықыр етіп келе жатыр. Қазір залға барамыз, аха. Мына қыздардың суретін қараңдар. Базанды. Керемет суреттер салып жатыр суретші қыздар. Сәлем, қыздарым, мені күтіп тұр екен. Все, залға кіреміз қазір. Аяқтан ба? Иә, ол сол жақтан Нұрсая шығады. Біз отырып алдық, енді Нұрсаяны күтеміз. Иә. Қазір ол киім киім киіп. Иә, әдемі киім киіп шығады, иә, қазір. Қазір күлікше анау білдейтін. Иә. Достар, концерт осылай басталды. Барлығы әнұранды бірге тұрып айтты. Алтын күн аспаны, алтын ән даласы, ерліктің дастаны. Ұлттық мерекеміз Республика күнімен құттықтаймыз! Звук осылай әдемі өлеңдерін айтты. Одан кейін көрініс қойды кішкентай балалар. Жаңағы көрген кішкентай қыздарымыз осылай биледі. Керемет билері де, өздері де әдемі. Мынау маған өте қатты ұнады. Көптеген мектеп оқушылары осылай аспаптарда ойнады бірге. Одан кейін осындай опера әншісі келді. Даусы деген керемет екен, зор екен енді. Одан кейін осындай брейк биледі. Брейкпен қоса балет бишілері бірге биледі. Өте қызық, бір андай түсініксіз би болды, бірақ қызық би болды. Наконец-то, достар, Нұрсая шықты. Ең соңында шықты Нұрсаялар. Өте ұзақ күттік. Енді, достар, Нұрсаяның қайда екенін табыңыздар. Кім табады, соған комментарийде сыйлық бар. Иә, достар, міне біздің Нұрсая өте сұлу, көп кішкентай ғана болса да күшті билеп жатыр. Группасы да, өзі де. Молодец, жарайсыңдар, алға! Достар, концерт бітті. Қайтып бара жатырмыз. Күшті болды, иә. Енді Нұрсаяны аламыз да үйге қайтамыз. Или магазинге барамыз ба? Аха. Қалай, Еркенұр, концерт ұнады ма саған? Күшті, иә? Иә. Мына жақта не болып жатыр? Жаңағы суретшілерді марапаттау болып жатыр, айтпақшы. Суретшілер өзара жарысып, осылай ұтысты алып жатқандар бар. Көп, өте көп суретшілер. Шықты, достар. Күшті выступать етті. Сестренкасы қуана қарсы алды екеуі. Иә? Алинко? Енді қайда барамыз? Қайда? Қайда барамыз? Магазинге. Магазин барайық. Э, магазинге барамыз. Қыздар ойнап жүр. Біз такси күтіп тұрмыз. Біндіре. Мәссаған, мына столдың үстінде отыр. Біз қазір тамақ жейміз ғой оның үстінде. Болмайды. Заказ бердіңіз бе? Заказ бердім. Не заказ бердіңіз? Сендердің айтқандарыңды. Фри ма, хот-дог па? Фри, хот-дог. Ой, хот-дог па, бургер ма? Хот-дог екеу, екі чизбургер, хот-дог. Сен не дедің? Бургер. Бургер. Бургер дедің, иә. Аха. Давайте. Достар, қыздар осы жүрген жерінде өстіп ойнап жүреді. Екеуі ойнап жатыр. Сендерді айтып жатырмын. Айлинко шықты. Біздің заказ келді, достар. Ас болсын, қыздар. Пока де, Айлин, достарымызға пока де. Айлинко ұрысып жатыр. Давайте достарымызға пока деңдер.